Жамбыл облысы Қордай ауданында төтенше жағдай жариялануы мүмкін. Өйткені соңғы 4 күнде тұрған дауыл 6 ауылды жарықсыз, 2 ауылды газсыз қалдырып, мектептер мен балабақшалардың шатырын жылып әкетті. Қайрат Рысқұлбеков атындағы номер 31-ші орта мектебі. Қазгидрометтің хабарлауынша жойқын желдің жылдамдығы секундына 35 метрге дейін жетіпті. Табиғи апатқа тап болған ауылдар қатарында Жамбыл, Жаңа Тұрмыс, Алға, Степной, Қасық, Қақпақтас бар. Қатты жел аудандағы 3 мектеп пен 1 балабақшаның шатырын шұрып әкетті. Алдын-алдынала шығын көлемі шамамен 65 миллион теңге. Дүлей дауыл тек бүгін ғана бәсеңдеген, қазір ауылдарға жарық толықтай беріліп, қалпына келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Аудан әкімдігінің төтенше жағдай жариялау туралы жауаптыларға жіберген ұсынысы қаралуда. Жергілікті төтенше жағдай жариялау бойынша шешім қабылданды. Бүгінгі таңда арнайы жұмыс тобы құрылып, жалпы келтірілген шығындардың саны есептелуде. Сондай-ақ аталған дауылды желге ауданның барлық азаматтық қорғау қызметтері жұмылдырылды.